Алматыда жаңа тұрғын үй кешеніндегі пәтерлер бағасы негізсіз өсіп кеткен. Мұндай деректі республикалық бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттік қызметкерлері талдау жүргізу кезінде анықтады. Кәсіпкерлік кодексіне сәйкес нарық субъектілерінің пәтер құнын өз еркімен белгілеуіне рұқсат жоқ. Қолданыстағы заңнама бойынша жеке кәсіпкерлер баспана бағасын арнайы мамандармен келісіп қоюы қажет. Антимонополия қызметкерлері жүргізген талдау нәтижесінде құрылыс компаниялары ұйғының арзандатуға уәде берді. Қазіргі таңда Бек Холдинг компаниясы Алматы қаласының бірқатар тұрғын үй кешендерінде бағалардың 4%-ға дейін төмендегендігін хабарлайды. Егер де аталған нарық субъектілерінің бірқатар көрсетілген тұрғын үй кешендерінде бағалардың төмендемегендігі туралы нақты деректері болған жағдайда, онда тұтынушылар монополияға қарсы органның қызметіне жүгіне алады. Мамандардың айтуынша, жеке кәсіпкерлер үй бағасының шарықтауын құрылыс материалдарының қымбаттағанымен байланыстырып отыр. Оның үстіне пандемия жағдайында тұрғын үйді салуға айтарлықтай кері әсерін тигізгенін айтады. Агенттік қызметкерлер алдағы уақытта пәтер бағасын бақылауда ұстап тұратындарын жеткізді.